Сәлем, құрметті шахмат үйренуші жас көрермен, біздің YouTube арнаға қош келдің. Бүгінгі біздің шахматтағы тақырыбымыз фигуралардың жүрістері. Оның ішінде ладья мен пілдің жүрісін мұқият талқылап, сіздерге көрсететін, түсіндіретін болам. Ал егер бірінші, екінші сабақтарды көргіңіз келсе, видео астына описанияға өтіп, немесе жоғарыдағы сілтеме бойынша көре аласыздар. Құрметті көрермендер, жалпы ладья мен пілдің жүрісін үйрену үшін ең алдымен сызық атауларын білу керекпіз, және ол қандай сызық екенін де білу керекпіз. Диагонал, вертикал және горизонталь. Осы үш сызықтың мағынасы қандай, сызық түрлері қандай, сол туралы айтып көрсететін болам. Жалпы диагонал деген сөз бізде тек қана қисық жүреді, ал горизонталь мына сызық болады, вертикаль дегеніміз мынандай сызық болады. Енді осы сызықтардың бойымен біздің фигураларымыз жүретін болады. Шахмат тақтасында өздеріңіз білесіздер, екі ладья және екі піл бар. Бұлардың жүрістерін қазір сіздерге анықтап көрсететін боламын. Екі ладья әрине екі шетте тұрады. Жаңа мен сіздерге түсіндіріп айттым, бізде шахматта горизонталь және вертикаль деген сызықтар бар. Дәл солай ладья шахмат тақтасында вертикаль сызық бойымен тек түзу жүре береді, және горизонталь сызық бойымен де түзу жүре береді. Сонда біздің түсінгеніміз, шахматтағы ладья тек қана түзу жүреді екен. Егер ладьяның алдында бір өзінің фигурасы тұратын болса, ол фигураның үстінен аттап өте алмайды, тек қана мына жерге дейін ғана келе алатын болады. Міне. Сонда балалар, ладья бізде тек түзу жүретін фигура. Келесі кезекте піл. Піл жаңағы мен айтқан диагонал сызық бойымен жүреді, яғни қисық. Өздерің көріп отқандай, бізде екі піл бар. Бір піл қара клеткеде тұрады, екінші піл ақ клеткеде тұрады. Яғни ақ клеткеде піл тек қана ақ клеткінің бойымен ғана қисық жүре алады, қара клеткеде піл тек қана қара клеткінің бойымен қисық жүре алады. Пілдер ешқашан түзу жүрмейді, немесе аттап өтіп кетпейді. Пілдер тек қана қисық жүріс жасайды. Яғни ладья мен піл бір-бірімен қарама-қарсы. Ладья түзу жүретін болса, піл тек қана қисық жүреді. Мінекей балалар, және де пілдер өз фигурасын үстінен аттап өте алмайды. Осыны мұқият ескеріңіздер. Және ладья да піл де артқа жүре алады. Ладья артқа түзу, піл артқа қисық жүре алады. Ладья артқа қисық, піл артқа қисық жүре алады. Тағы да бір естеріңізге сала кетейін, піл шахмат тақтасында диагонал бойынша қисық жүреді, ладья вертикаль бойынша да түзу жүреді, горизонталь бойынша да түзу жүреді. Ал балалар, шахмат сабағы қызық болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, пікір жазып қалдырып кетіңіздер. Құрметті ата-аналар, егер балаңыздың шахмат ойынын тереңірек үйреніп, зейінін ашқанын қаласаңыз, онда біз сіздерге өзіміздің онлайн сабақтарымызды ұсына аламыз. Онлайн сабаққа кез келген екінші, төртінші дәрежедегі оқушылар, балалар қатыса алады. Толық ақпаратты білу үшін видеоның астына өтіп, описание бөліміндегі нөмірге хабарласып біле аласыздар. Арнаға тіркеліп қойыңыздар.